Ассалаумағалейкум баршаға. Бүгін міне 26 январь 2025 жыл. Алтынай деген шипажайдамыз. Жалпы Алтынай шипажайы бізде Профсоюзный парктың ішінде. Прям центрі сол Сарыағаштағы үлкен парктың жүрегі деп айтсақ та болады. Дәл қазір 26 қаңтар 2025 жыл. Ауа райы, ну, примерно март, апрель деген айға ұқсап тұр, сол айға ұқсап тұр ғой примерно. Қараңыздаршы, қандай ауа райы. Прям күшті болып тұр ғой, күшті болып тұр. Алтынай шипажайы мынау главный корпус, мына жақта корпус Б бар. Мынау главный корпус. Мынау бізде люкс А деген осы Алтынай люкс деген.